Пейіштің нұрынан жаратылған. Құрметті де қадірменді қонақтар, біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер мен көршілер. Сіздерді асқар тау әкеміз Кемел Ғазының 70 жас және аяулы анамыз Гүлнармен отау құрғанына 43 жыл толуына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2022 жылы 3 қыркүйек күні сағат 18:00-де басталады. Мекен жайымыз Бесағаш ауылы, Аэропортная көшесі 28, Ақмаржан мейрамханасы. Той иелері, балалары, сіздерді асыға күтеміз. Дүние-ай, не деген көркем едің, есейдім, ер жеттім.